Інжілді айтқанда, әйелдің басы еркек, әйелдің басы еркектің аяғынан жаралады деген. Еркектің басы ол көктен дегенде, көктен дегенмен еркектің басы жалпы жердің барлық элементтерінен еркектің басы жаралады. Міне, айырмашылығында сондықтан бұна бақыр бас, алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық дейді. Неге айтқанда? Еркектің мына төзімділігі, осы меңгеруі, мына бәрі айналып келген еркек арқылы өтеді да. Сондан кейін мына сондықтан мына мен енді сыздық белгілерменен белгілеуге болады. Жалпы адам өзі ұзындықтан 10 бөліктен тұрады. Мінекей. Міне біз 10 бөлік. Міне осыны кезінде маған көрсетті. Бір дозақты көрсетті. Қарап тұрмын мен дозақты. Әйелдерді алып, мына жаңа шалбар киген әйелдерді алып, кәдімгі аппарат ара сияқты да кесіп атқан. Соны 10 бөлікке бөліп отыр да. Ананы мен қарап тұра алмадым. Сосын шошып ояндым да. Бұл не деп? Сөйтіп Алматыда тұрған кезімде, сөйтіп отқанда бір жетім кезінде, Арайбек даңғылының бойында, Ташкент сықынғы бұрынғы, бір қыз бір бетке суретке түсіп тұрған кезде, бір бомба келіп соғып қалды, ана қыз бөлініп қалды. Аяғы бөлек, басы бөлек, белі бөлек. Жұрттың бәрі таң қалды, бөлек-бөлек болып қалды, кәдімгі Арайбек кескендей. Мен соны көрсеткен, осындай бөліктен тұрады. Сонда түсіндім, мынандай шында 10 бөлік деген тұрады екен ғой деп. Сөйтіп жүріп, енді жетім өліп тұралды, не келді. Сонда бір адам осындай, адам деген сендегі кірпіш дейді, дүниеге тетігін тапта барқалан дейді ғой. Абай атамыз. Мынау мысалы біз қаттым, неге басты міне. Осыны 10 бөліктен тұрды. Мінекей, біреу, екеу, міне, осында енді мына мен енді білмеймін. Осындай 10 бөліктен тұрады. Мынау 10 бөлік, 10 кесіндіден адам. Мінекей, мінекей, адам 10 бөліктен былайынан, иә? Енді қара. Енді ортада адамның ішінде тұр. Біз ортаны бітіп мына өзек мінекей. Екі жаққа қатты болып шығады мына өзек тұр мінекей. Ортадан. Міне өзекті мен былай қып, қалың қып не қылайын. Мына өзек жанға өлім бар дейді ғой. Мына біз өзекпен жалғанамыз. Әйел еркек осы өзекке бірге. Сүйтеді тұрады да енді көлденеңнен былайына жеті өріс болады. Бір жақта? Иә, мына да жеті. Жеті оң жақта, сол жақта деп. Әйел еркек. Міне сонымен бұл 14, ортасындағы мен 15 болады. Міне. Былай болады. Енді осыны қарап отсам, осы хатте деген оған міне, мынау не мынау? Мынау кітап. Ортасы мына өзегіміз, екі бет ашылып тұрған Құранның кітабымыз біз әрімін. Соның Құран кітабының енді санын көбейтсем, мысалы 15-10 кетсе 150 ғой. 150 чакра нүкте бар мынада. Міне. Енді оны 10-ға жүгетсем 140 мына. Міне, мынау тұрған әр қайсы бөлік-бөлік қатты мінекей, міне. Мынау тұрған бір қатты, иә? Енді осыны несінен? Біз осыны армен толтырамыз былай. Міне, әр қайсы мінекей. Не шығады міне? Осы армен толтырам. Осы сөздің бәрі қырдың қазақты, міне. Шатырлар осылай біз толады. Бұның бәрі есептік жүйесі бар енді. 15 саны, шәкәріміз атамыз айтқан, мына 15, мынау 15 жылға тәуелді. Соған мына буддаларды айтады, адамның дейді, өрісі 15 метрге дейін тарайды дейді. Міне, осыдан шығады. 15 метрге дейін. Осы міне мынаның бәрі әрқайсымыз қаттен тұр. Қарап отырсаң 70 нүкте, пайғамбарымыз айтқан, адамда иман 70 бұтақты немесе 60 бұтақты болады деген. Енді 60 бұтақ деген қандай? 60 бұтақты деген ол менің кезімде оны жаздым, бірақ осыны ешкім мән берген жоқ, оқыған жоқ. Мына крест аламына крест деген күнә. Міне. Мына крест ма? Былай крест тұр ғой, күнә. Осы 60 бұтақты деген осы міне иман. Осы крестті меңгеруді 60 бұтақты иман дейді. Ал енді қазақ қата мынаны меңгеруді 70 бұтақты иман дейді. Міне өзек жанға өлім жоқ дегеннің өзінде де біздің мысалы бүкіл қуаттық жүйеміздің бәрі осы сандық есебі бар. Яғни адам біз Құранның кітабымыз. Мінекі сандық, қазір сен ана санды айтып отырмын, мынандай сан маған ұнайды деп. Сондықтан сол сан сенің мінекі ғылым дәнің анаң ішінде тұрған. Осы ғылым дән біз енді көбейтуіміз керек. Енді осыдан шығады, ғылым дән қанша болу керек? Ана дәннің бәрі сонда деген
Мүміндер әр бұтағында 100 дән берген бидай сияқты дегенмен 700 дән. Мінекей осы мына дән анау нүктелер әр бір дедім. Мына дінегі осыдан шығады мінекей. Сонан кейінгі мінекей біздің қазір осы негізгі жүректе ғылым дәніміз бар. Ол бір біздің көлеңкемізбенен, біз тағдырмен байланысты. Алла Тағала бізге осы мына қазір ата жолында зікір арқылы осындай құндылық беріп отыр. Ертең бұлардың бәрі бұл неге психологияның негізі. Енді қазір қатын психолог біз пәлен оқытып отыр, академияны оқып жатыр. Солар қазір біздің дайындап отқан бір аққуымызға татымайды да. Мынандай психологияны қойып беретін қазір әлемде жоқ, қазақ халқында да бар. Біздің осы дайындап отқан біз аққуымызға, сұңқарымызға татымайды екен ана психологтар. Енді негізі осы қазақта тұр ғой енді. Сонда кез келген мысалы сенің үйіңде келінде де, сендердің де үйіңдердің келіндерден біз осында психологтар дайындаламыз. Әлемге ол сен академияны оқып, басыңды қатырып ондай болмайсың. Алла Тағала саған сол білімді Алла береді мінекей. Ілім деген сол. Осыны меңгеруден, бірақ осын біз осыған қарама қарсы біздің білімді қауымымыз, біздің осы мына философтарымыз, біздің психологтарымыз, біздің жазушыларымыз осылар өзімізбен соғысып жатыр. Өйткені бұлар әбілестің ұрпағына айналып кеткен. Қалайда қазақты әлемге таныттау керек. Қайда біз мына осы қазіргі әбіліс неге алып келді? Бізді қирауға алып келді. Бізді жоғалуға алып келді. Біздің жұлдызымызды сөнуге, мақсаты сол. Иә, сөнуге алып келіп жатыр. Біз сол әбілістің сол айтқанымен жүріп қазір соны қалайда дүниені біз көбейтіп осындай бай боламыз деп Құдайға қарсы түскен хабарларын мазақ қылып бір-бір жастарды, ана жастар деген қазір өмір жасын қысқартып жатыр олар өздерімен. Осылар өздерін боқтап ертең сол жастар кенеттен бір әулен қасынан өтіп, ал әруақ жоқ дейді, әуленің машинасын аударып тұрып өліп қалады. Кенеттен жүрек тоқтап қалады. Ертең жастардың бәрі осы мінекей. Мынау және мектеп жасындағы балдардың кезінде түскен, мен жердің астында 4 қабатқа дейін тозақ бар. Сол жердің астында жәндіктердің жәндіктік тұрғыда жүретін өрістіктің орны. Маған соны бекітетін көрсетті. Мен соны айтқан, сөйтсем соған мен бір жесір күйге тимеген бір осындай бір құдаша береді. Соны жесірге өткізіп, өтті құжаттарын несін мына шетелге жіберемін дейді. Яғни нәсіл ауысат деген ғой. Жесірген, күйге тимеген, осындай осылардың бәрі нәсіл ауысат қазақ болудан қалады неге? Өйткені олында елдігі жоғалып кеткен, қанында діл жоғалып кеткен. Екіншіден тағыр ылғи 5-6 жаста балдар әкеп отыр да. Бұларды қайтесің деді. Бұларды өткіземіз дейді. Мен әне жерден еңбектеп жоғары шықтым да, зорға деген шықтым, оянып кеттім, қысылып жатыр екенмін да, енді тар жақ қуыс. Жәндіктер жүрдің ғой, сычин деген тозақ, мен санама салды, бұл сычин деген тозақ деп, енді сол қазір сол балдарды кезінде айттық, мына балдарға осындай сынақ болады дегенде қазір 5-6 жастар балдар көбелет, балдарға сынақ түсті мінекей. Сонымен бірге қазіргі міне мына екі шекеден қысады, әркім қауынылы екі шекеден мұны жерден қысады, қайназар атаның бұл белгісі. Сонымен мына бастағы қазір жалаңбас жүріп, біз бастағы мидағы шырш қабаттарын біз кептіріп алғанбыз. Құбастық дейді, құбастанып кеткен. Сол шырш қабаттары, киізбастар құбастанып кеткеннен кейін мына жалаңбас тақыр баластарда ит көзденіп тұрады, төбесінде көз тұрады мынандай жерде, жын көз. Яғни жындық айналды деген сөз ғой. Осылардың бәріне сынақ түсті, енді сол анау бас ауру дерті басталады. Мына қан қысымы көтеріледі. Бастағы черепный мозговой давление дейді, осындай қысымдар пайда болады. Сонымен бірге әртүрлі жаралар шығады мінекей. Бұл дағында бұның бәрі неге айтамын? Бұның бәрі емделуге болады. Бұның бәрін тазаруға болады. Ештен кеш жақсы да. Осыны халыққа кеңірек тарату керек. Ертең бұның бәрінен халықты қырғаннан кімге пайда? Бұл тек әбілеске ғана пайда да. Қазақтың ешқандай, мейлі сен ол кәпір болсын, мейлі ол соны ешкеше боқтап отсын, мейлі осын бір адамда болса, соның зұлымдығына құтқару керек. Бір адамда болса, соның отын өшпеуін, жанын жоғалмауын, сол үшін күресіміз керек. Енді ертең қазір мына сұхбаттасу тосын, тылсым тобы, ата жол тобы, жақсылық жаршылар деген тобы аштық. Біз осыған қазір еліктен өткізіп, ертең мына жаңғыр тоқтамайтын осындай апат басталады. Әртүрлі жағдайлар болады. Сол кездерде біз Құдайдан сұрап, біз қалайда сол құрбандық шалып, соны тоқтатып, сол хикметті халыққа таныстыруға осындай топ құрамыз. Еліктен тағы өткіземіз мінекей.